президентке кандидат Карахат Абденнің штабына бірден кіралмай рұқсат беруін күттік. Өкілдері қарсы алмаса, турникеттен әрі өт алмайсыз. Журналистпін, Азаттық радиосынан. Штабқа кіру қиындығынан ба екен, келіп кетіп жатқандар жоқ. Сайлау алды штабтағы тыныштықты біз бұздық. Есеп үшін аты жөнімізді жазып алған өкіл қарбаластың жоғын айтты. Пока что я для САС. Бүгінге ма, де жалпы? Жалпы. Карахат Абден сайлауға түспес бұрында саясаттан алыс емес еді. Биліктегі Аманат партиясына жауапты қызмет атқарған. Қазір президентке бағынатын әйелдер ісі және отбасы демография жөніндегі комиссия мүшесі. Сайлауалды бағдарламасының да өзегі әйелдерге жағдай жасау, отбасының әл-ауқатын арттыру. Абденнің штабы президенттіктен үміттілердің жеңу мүмкіндігі тең дейді. Бәсекелес бола ала ма бұл қазіргі президентке сіздердің кандидаттарыңыз? Енді оны бірінші мен айтып өтейін, бұл зан сайлау. Қазақстан Республикасы сайлау заңы бойынша енді өзінің талаптары бар ғой. Ең бірінші сол талаптарды қарайды. Қарсылас енді жоқ болатын шығар, өйткені бәрінде де бірдей енді заңға сәйкес мүмкіндік берілді ғой. Жаңағы үгіт насихат жұмысын жүргізу бойынша. Сондықтан да енді оны жұмыс барысында көре жатармыз ары қарай. Бос орындық, бос бөлме, мүлгіген тыныштық. Өзі ел аралап кеткен кандидат Мирам Қашкенің штабында да қарбалас байқалмайды. Жаңа кеңсенің кең бөлмелерінде санаулы адам отыр. Мирам Қажыкен экономика ғылымдарының докторы. Бұрындары үкіметте істеген. Ол биыл көктемде ынтымақ дейтін партия құратынын жариялаған, бірақ қазірге дейін құра алмады. Штаб жетекшісі парламент сайлауына қатысу үшін президент сайлауынан көбірек тәжірибе жинауға тырысамыз дейді. Кәсіп одақтар екі жаққа бөлініп кетті. Партияны құрып жатыр. Екінші жағы мына үгіт насихат жұмыстарына көмектесіп жатыр. Партияның құрудағы мақсатына алдағы парламент сайлауына түсе ма болашағын ынтымақ партиясы? Ендігіде біз енді уақыт тығыз болғандықпен соған тырысып жатырмыз. Партияны тіркеп үлгеруге. Президент сайлауына қатысып жатса да кандидаттардың ішінде президент болуды мақсат етпейтіндері де, бұл додада жолы болмаса парламент сайлауына түсу ниетін жасырмағандары да бар. Сарапшылар президент сайлауының жеңімпазы алдын ала белгілі деп сынаса, көпшілік кандидаттардың көбін танымаймыз дейді. Ақорда бұл науқанның әділ өтеріне кепілдік берген. Нұрғұл Дапаева, Темірайт Мұханбетов, Азат Ньюс.